Адамзат баласының зор құндылығы. Кітап оқу ол адамды өмірде тұлға қылып қалыптастыруда өте үлесі зор, пайдалы іс. Мен өзім кітапты жиі оқимын, негізінен ғылыми практикалық, көркем әдеби кітаптар оқимын. Соңғы оқып жатырған кітабым «Атомные привычки» деген кітап. Бұл ғылыми практикалық кітап. Педагогтарға негізінен үздіксіз дамуда, өздерінің біліктілігін арттыруда және үнемі ізденісте кітап оқу өте тиімді, пайдалы. Барлық педагогтарды кітап оқуға шақырамын. Жалпы педагогтарға үздіксіз ізденісте болғаннан кейін кітап оқу өте тиімді. Менің кеңес беретін кітабым «Шәкіртіңнен саспа» кітабын барлық педагог оқыса деймін. Себебі ол кітапта бала мен ұстаз арасындағы барлық жағдаяттар қамтылған.